Hey yo, бәріңіз сәлем, мен Аман KZ. Короче, достар, бүгінгі видеода бізде пиар болады тағы да бір Трок KZ деген баланың. Бұл деген Трок KZ деген бала, в общем, Дейлиннің несінде ойнайды екен. Серверіндегі өздерің білетіндей Дейлин. Короче, енді біз осы баланың арнасын ұсынамыз сіздерге. Давай, бұл баланың арнасына тіркеліп кетіңіздер деп соңғы бір видеосына Аманнан келдім деп жазып кетіңіздер. Және бұл Бен сияқты керемет нелер түсіреді екен. Бен мен тағы да басқа Дейлиннің серверында. Бұл да 20 подписчик екен, кстати. Және тез бұны да 50 подписчикке жеткізсеңдер жақсы болатын еді. Бұған да бала қолдап, және де бүкіл видеоларын көріп кетіңіздер, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Және бұл баланың арнасына қараңыздар, өте керемет видеолар шығарады. Мықты клаш, бази, өмір көбейту дейді. Көрсеңіздер болады. Бенмен де түсіріпті, бір-екі рет көріп кетсеңіздер болады. Және соңғы осы видеосына Аман KZ-тен келдім деп жазып кетсеңіздер болады. Осылайынан Аманнан келдім деп жазып кетсеңіздер болады. Бұның каналында барлығы 193 просмотр екен. Давайте сіз бұның да каналын көбейтіп, просмотрларын көбейтіп, подписчигін 50-ге жеткізсеңіздер, және де лайкын көп қойып тұрыңыздар, лайк бассаңыздар, баса беріңіздер. Және сіздер және достар, бұл баланың арнасында тек Дейлин X-ның, Дейлиннің серверінде ойнап шығарады. Дейлиннің серверіне қалай кіру керек деген видео шығарып деп те жазып кетсеңіздер де болады, достар. Ал енді осымен видеоны аяқтайтын шығармын. Сіздермен болған мен Аман KZ. Видеоны лайктарын басып, келесі қай адамға пиар жасайын комментария жазып кетіңдер. Қош, сау болыңдар.